Баршаңызға қайырлы күн достар. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін мен өзіміздің отбасымыздағы шағын тіршілік туралы әңгімемді одан ары жалғастыратын боламын. Алдыменен менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Сол кезде сіздер ең алғашқылар болып, менің шығарған әрбір видеомды алғашқылар болып көретін боласыз. Және де өздеріңізге қажетті ақпараттарды, пайдалы кеңестерді аласыздар деп ойлаймын. Отбасымыздағы осындай шағын тіршіліктер туралы, өзімнің кейбір үйдегі атқаратын сүйікті істерім, яғни хоббиім туралы осы видеоларда өзімнің шығарып жатқан видеоларымнан көрсететін боламын. Осы менің көрсетіп жатқан контенттерімнен өздеріңізге қажет болып қалатын пайдалы кеңестер ала алатындықтарыңызға сенемін. Өткен жолы осы қой қорасы туралы шығарған видеомда айтқан болатынмын, неліктен қой қорамызды осындай қылып өзгертіп жатырмыз. Өйткені бірінші жылы қой асыраған кезде айттым, көптеген бізде қателіктер болды, оның үстіне кішкене финансовый жағынан ақшамызда кішкене жетіңкіремеді қорамызды түзеткенге. Келер жылы мінекей қорамызды кішкене өзгертіп жатырмыз. Бұның бәрін білесіздер, ақшаға келіп тіреледі. Сонымен кішкене де болса өзгертіп, қой қорамызды түзулейік деп ойладық. Қалада білесіздер, қалада мал асыраған өте қиын, жеріміз кішкентай, көршілер бір-біріне тығыз орналасқан, жақын тұрады дегендей, мал асырағаннан кейін оны көршілерге де ыңғайлы етіп, өзімізге де ыңғайлы етіп, малдың да жағдайын жасап, осылай қорамызды талапқа сай етіп өзгертуді дұрыс көрдік. Мінекей қорамызда қой тұратын жерді алдыменен мына темірлер арқылы скелетін жасап алдық, тапшан сияқты қылып. Қойлар кішкене жарты метрден биіктеу жерде осылай биікте тұратын болады. Тапшан сияқты қылып істеп қойдық. Оны мінекей ағаш тақтайменен полын салдық. Байқап қарап тұрсаңыздар, тақтайлардың арасын 1 сантиметрдей, кішкене 1 сантиметрге кішкене жетпейтіндей етіп, арасын ашып-ашып тақтайларды қағып шықты. Өйткені осы тесіктер арқылы осы жерден қоқымдардың барлығы, малдың тезегінің бәрі осы тесіктер арқылы астына түсіп отыратын болады. Ал астына түскен тезектерін, малдың шөбін, қоқымдарын барлығын күрек арқылы, сыпырғы арқылы астын тазалап отырғанға өте ыңғайлы. Осылай жасап жатырмыз. Мінекей, одан кейін өткен видеомда да айтқан болатынмын, қорамызды 3-ке бөліп жатырмыз деп. Осы темір арқылы қораны 3 бөлікке бөлдік. Және де міне алдыменен ақырын жасап жатыр. Ақырды жасау үшін, тақтайларды ұстап тұру үшін оның астына темірлерді бекітіп, ақыр жасағанда оның да скелетін темір арқылы жасап қойды. Сол темірлерге мына ағаштарды бекітіп, мінекей осындай қылып ақырларды жасап шықты. Былтыр ақырларымыз кішкене тарлау болып қалды. Шөп салғанда, жем салғанда бұл ақырлар кішкентай болса симайды, сосын қойдың да басы онша симайтындай ыңғайсыздау болады. Сондықтан да ақырларын кеңдеу қылып жасады. Қойдың басы еркін сыйып, мына жерден жемін еркін жей алады. Міне байқап тұрсаңыздар, 3 ақырын жасап қойды, тақтаймен әдемелеп, тереңдеу қылып, міне кең қылып ақырын шөп салатын, жем салатын осылай жасады. Одан кейін 3-ке бөлдік деп айттым ғой қораны. Соның әрқайсысына
Осылай темірден бөлек есік жасап жатыр. Әрқайсысына кіретін бөлек есігі болады. Мына сырттан кіретін бөлек есігі және бөлінген 3 қораның арасына бір-біріне қойларды ауыстырып тұрғанға ыңғайлы етіп, арасынан да есіктер жасап қойды. Қоралардың арасына міне. Осы жерге есік қыламыз, есік жасайды. Мынау жасап қойған есіктері осының бәрін осы қораға бекітіп шығады. Еркін ашылып жабылатын қылып және ілгіштермен іліп құлыптап қоятын қылып осылайша есіктерін жасап жатыр. Мінекей, еркін ашылып жабылады. Қорамыздың көрінісі бүйтіп әлі де әдемі болмай тұр. Алдағы уақытта мына есіктерінің бәрін және темірлердің барлығын краскілеп шығатын боламыз. Мына бір жақ бетінде жабуы да жақсы емес, бір жақ бекітілген жақ қораның. Онда профнастилін ауыстырып, бәрін бүтіндейміз, Құда қаласа. Мына темірлердің бәрін краскілейміз. Мына дуалдарымыз былтыр қой асырағандықтан кішкене кір болып қалған. Оның бәрін әктеп, алдағы уақытта қораның бәрін әдемілеп шығатын боламыз. Мына сыртқы есігін орнатты қораның. Құлыптанатын қылып, мінекей осындай жасап қойды. Мінекей енді краскілеуді бастады. Есіктерін бәрін орнатып болғаннан кейін краскілеуді бастады. Мына шелектерді байқап тұрсыздар ма? Есігінде тұрған бұлар менен кейін қойларды суғаратын боламыз. Осы шелектерге су құйып тұрамыз. Осы шелектерден қойлар су ішетін болады. Мінекей есікке шелектерін бекітіп қойды. Енді краскілеп жатыр. Мына темірлерін бәрін краскілеп жатыр. Мына жерде ашық көрініп тұр. Тақтайлардың арасының кішкене ашық болып тұрғандығы. Мына жерде байқасаңыздар, краскілеп жатқан темірдің ар жағында қалың кардон сияқты материалдармен жабылған жоғарғы жағы. Енді осы кардондардың бәрін алып тастап, орнына қыштарды әкеліп өріп, о жердің бәрін қышпен өріп, бір жақ дуалын, жоғары жағын бәрін бекітіп қоятын боламыз. Сол кезде ол жерден жел уілдемейді. Қорамыз жылы болатын болады қыстың күні. Мына тесіктерінің, мынау ашық-шашық тұрған, мынау жайсыз болып ілініп тұрған кардондарын бәрін алып тастап, алдағы уақытта кірпіштермен бекітіп шығамыз. Әрбір темірінің бәрін краскілеп шықты. Мінекей краскілеп болып қалды, көріп тұрсыздар. Бір жұмысы бітті, краскілеу жұмысы. Ақыры жасалынды. Мына шелектері қойылды, су ішілетін барлық есіктері жасалынды. 5 есік жасады, сыртқы есікпен 6 есігін жасады ғой сонда. Әр қораға кіргенге 3 есік және бір-бірінен ішіне кіретін, ауыстыратын 2 есік жасалды. Сосын сыртқы үлкен есігі 6 есік жасалынды. Сосын мына жерде көріп тұрсаңыздар, ар жағындағы несінің бәрін алып тастадық. Кардон сияқты жабылған ар жағындағы, төбе жағында, оның бәрін алып тастап, қышпен өріп, сылап қойды. Мінекей, бұл жағын бәрін бүтіндеп шықты. Міне, кішкене краскіленген жерлерінің бәрі лай болып қалған. Мына жерде оны алдағы уақытта сүртіп, тазалап қоямыз. Сосын да дуалдың бәрін әктеп шығамыз. Көп жұмысы жасалынды. Қорамыз дайын болуға жақын қалды. Енді аз ғана жұмыстары қалды. Светінде 2 жерден жанатын қылып, шамында оны да
дұрыстап орналастырып қойды светінде. Қараңғы кезде де келіп светін жағып, көріп, қойлардың жағдайын біліп, жем-шөбін беріп, түнде де келіп көре береміз. Мінекей барлық жұмыстары бітті. Енді тек қана дуалы ғана қалды әктелетін. Қалған жерінің бәрін жұмысы бітті. Енді бұл қой асырау үшін әлі де алда жұмыстары өте көп. Шөбін, жемін дайындау керек. Алдағы уақытта қандай шөп береміз, қандай жем береміз, қалай суғарамыз, оның барлығын алдағы уақытта сіздерге көрсетіп отыратын боламын. Күніне неше мезгіл суғарады, неше мезгіл тамағын береді, қалай тазалаймыз, тезектерін қалай тазалаймыз малдың, қалай тазалық ұстаймыз қорада, осының бәрін алдағы уақытта сіздерге көрсетіп отыратын боламын. Енді мал асырайтындар өте жақсы біледі қойды бағудың қыр-сырын. Алдағы уақытта сіздермен бөлісетін боламын. Көріп тамашалағандарыңыз үшін үлкен рахмет. Сау болыңыздар. Келесі видеоларымда кездескенше.